қаламыздың көзіне һәм құлағына айналған мына бейне камералардан жол ережесіне бағынбаған тізгіншінің қашып құтылуы мүмкін емес. Жыл басынан бері қаламызда орнатылған 156 бақылау камерасының арқасында 126 қылмыстың ізі суытылмай ашылған. 45 мыңнан астам әкімшілік құқық бұзушылық тіркеліпті. Жол көлік қозғалысындағы таптырмас жаңашыл үрдісті жол сақшылары да кеңінен қолдануда. Енді тәртіпке бағынбаған әр темір тізгіншінің аты жөні ішкі істер департаментіне табысталатын болады. Кейіннен бұл мәліметтердің барлығы түрлі сайттарға жарияланады. Данная акция – это попытка повлиять на культуру вождения. Бұл акция жүргізушілердің көшедегі мәдениетін арттыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Бейнекамераларға түскен әрбір құлықсыз тізгіншінің аты жөні мен көлігінің нөмірін біз рация арқылы МАИ қызметкерлеріне табыстаймыз. Тәртіп сақшылары ізін суытпай бұл темір тұлпар иесінің артынан жүріп тоқтатады. Жалпы былтыр жол көлік апатынан 56 адам көз жұмған. 3000-ға жуық адам түрлі деңгейде жарақаттанды. Полицейлердің айтуынша, жүргізушілердің көшелерде қолайсыз жағдай туындатуы ащы су ұрттап алуынан болады. Өкініштісі сол, балалардың қатысуымен орын алған жол көлік апаттары күн санап өсуде. Жыл басынан бері статистика бойынша балалардың қатысуымен 140 жол көлік оқиғасы болды, орын алды. Соның ішінде 157 бала жарақат алған. Бір бала қайтыс болған. Осылайша акция арқылы бір ай көлемінде алматылық құлықсыз жүргізушілер құрықталмақшы. Айта кетерлігі, көшелерде тәртіпке бағынбаған бассыз көлік иелерін көзіңіз шалса, экранда көрсетілген электронды поштаға бейне жазбаны жіберсеңіз болғаны. Көкірегін керіп балағат сөз айтқан азамат ертеңінде ғаламтор бетінде жария болады. Айжан Шамшидин, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.